жүздеген қазақстандықтар, сондай-ақ ТМД елдерінің тұрғындары жобаға мыңнан миллионға дейін инвестиция салып, кезекті қаржы пирамидасының құрбандарына айналды. Салымшылардың айтуынша, алдымен пайыздар үнемі төленіп отыратын, бірақ содан кейін күтпеген жерден ұйымдастырушылар мен делдалдар байланысын тоқтатты дейді. Ақтөбе қаласының тұрғыны Зәуреш Чулакова құрбысының айтқанына көніп, мамыр айында Incomcash-қа 100 доллар салады. Бірнеше күннен кейін мен екі есе көп ақша алдым. Екінші ретте ақша алдым, бірақ 500 доллар аударған кезде компания жауап беруді тоқтатты. Мұндай арбаулар бар, апта сайын және күнделікті лотереялар, бонустар түсіп тұрады. Мен де кіре бастадым, бірақ ол жұмыс істемейді. Содан кейін мен компания жабылғанын түсіндім. Бірақ ақшамызды қайтарамыз деп ойлаймын, мен арыз жазамын, деді жәбірленуші. Көкшетау қаласының тұрғыны Марат Хаметов пирамидаға шамамен 1,5 миллион теңге салған. Депозит үшін ол туыстарына несие алыпты. Көптеген адамдар автомобильдер мен пәтерлерін пайда табу үшін сатқан деп айтып жатты, дейді жәбірленуші. Адвокат Ербол Сұлтановтың айтуынша, компания Ресейде жұмыс істеген, бірақ Қазақстанда бұлспен айналысатын адамдарды тапқан. Пирамида құрбандарының 500-і ғана расталған. Құрметті көрермен, осындай пирамида деген нәрселерден аулақ болуға кеңес береміз, себебі бұның барлығы халықты алдау, тонау. Басында әрине сізді қызықтырады, сізге шамалы ақша береді, нәтижесінде сіз ұтылып қаласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.